Не дейді, ГЭС дей ма, ток электр станциясы дейміз ба, жаңағы келген құбырмен судан ток шығаратын жер осы дейді. Ақорда деген саяжай бар ма, не соғысы ғой Қаратал деген шет. Текелінің екінші жол Қаратал ауыл жағынан келеді. Анау өзі бүкіл әлем танитын, әлемдегі ең ұзын екінші көше, арғы сол станция деп аталады, ар жақпен жүреді. Мынау жаңағы токтен шыққан су құбырмен келіп, в общем, Текелінің аяғы ғой. Текелі осыдан бітеді, ар жақ, ана жақпен. Мақтануға тұратын көркем қалалардың біреуі ғой Текелі. Қаратал кіреберісінде Айдар би деген кесене екен. Қаратал ауылы, Текелі әне қалды, мына жағы да Текелі станция. Мынандай бір әдемі қора, жылыжай. Ол бұрынғы ауруым ғой. Мынандай бір жақсы нәрсені бар ғой, мынаның астынан төседі. Жақсы вариант екен сіздерге. Кезінде, жас кезімізде жылыжаймен ауырғандағы таныс кісінің үйіне келдік. Міне, жылыжаймен ауырып едім кезінде, қайта ауырып қаламын ау деп тұрмын. Әдемі, молодец, қазақтар молодец. Мұрат ағам ғой өзі, Мұрат ағам молодец. Арзан вариантта рәски сабан, сабан турайды. Мына қора, мына қораның төбесінде тесік болу керек екен, иісі нашар екен да. Енді жылыжай енді өзі бұрыннан көріп жүрген. Қияр әлі бар екен, мынаның қиярын алып тастаған. Менің жанымда бір Джекичан бар. Джекичан, бері қара, Джекичан, қашпа. Қашамыз, қашамыз.